Ассалаумағалейкум ағайын. Барша заман тіледім. Бүгін бір жақсы бір немен жиналып отырмыз. Себебі білесіздер, Арқалық қаласында мәслихат депутаттығына біздің Талғат Нұрмановты үміткер қылып тіркеді. Сондықтан бүгін кеш сағат 6-тан бастап үгіт насихаттары жүреді. Талғат Нұрманов кім екенін баршаңыздар білесіздер. Бұл азаматтың шындық айтып жүрген, өзінің қатып қалған қағидасы бар екенін. Сондықтан да депутаттың не екенін білгеніңіз келсе, депутат деген біздің қаламызда келген ақшаларды жұмсалуын заңдастыратын мекеме, ол шындап кетсеңіздер. Қазіргі жаяудың үні шықпас, жалғыздың аты шықпас деп, шаңы шықпас деп, осы депутаттардың арасында осы қаламызға бөлініп жатқан бюджеттің ақшаларын бір керекті мәселеге жұмсау үшін де бізде кішкене депутаттарымыздың арасында қолдау таппай отқаннан кейін осындай үлкен мәселе болады. Сондықтан да осы азамат келіп біздің ортамызға депутат болып қосылатын болса, аздап осы бір бюджеттің дұрыс жұмсалуына үлкен өзгеріс болар еді деп ойлаймын. Талғаттың үгіт насихат жұмысы, сондықтан да баршаңызды Талғатты қолдауға шақырамын. Талғатты қолдау арқылы сіздер қаламызда болып жатқан мәселелерді, түйткілді мәселелердің бәрін біліп көріп отырасыздар. Өйткені Талғат өзінің көзқарасын осы мәселелерді айтып жүреді. Бұл бастамасы деп ойлаңыздар. Кеш жарық, құрметті біздің Арқалық қаласының тұрғындары. Міне Серік інім жаңа түсіндіріп айтып өтті, депутаттың міндеті, атқаратын қызметі туралы. Енді оған қосымша не айтуға болады? Талғатты мен өзім осы 2 жылдан бері өте жақсы білемін. Бұл білгеннің сыртында мен былай айтар едім. Және біздің енді осы Талғат енді депутат болып тіркеліп, депутаттыққа кандидат болып тіркеліп жатыр. Енді қасында келесі оның қарсыласы болады ғой. Қарсыласы да өзіміздің ол да жақсы көретін кезінде Нұрсұлтан Әбішұлы дат айтқан Айбек деген ініміз, институттың бір тұтқасын ұстап отқан университеттің мықты азаматтың біреуі. Бірақ біздің Айбек мәжілісте отыру керек. Құрып кеткен жағдайда ол облыстың мәслихаттың депутаты болу керек. Мынау ауылдың шаруасын, мынау Талғат сияқты осындай азаматтарға сеніп тапсырып, біздің қаламыз үшін, еліміз, халқымыз үшін істейтін Айбектің жұмыстары өте көп. Сондықтан мен ол бізде бұлай пікір болмасын. Айбекті бұлай деп айтуға біз қақымыз жоқ. Ол да өзінің азаматтық жағынан, қай жағынан болсында нағыз қазақтың Айбек екенін біз оған білеміз. Бірақ Талғат сияқты осындай уақытта шындық айтатын, халықтың ішінен жарып, кәдімгідей осы міне мынау бұлай деген сияқты турасын айтатын азамат біздің қаламыздағы мәслихаттың депутаттығына өте қажет. Әрине, онда отырған депутаттар бұлай деп айту, мен әрине олай сын пікір айта алмаймын. Бірақ соның ішінде кәдімгі бастап, болмаса ортанша қолдап, біздің қаламыз үшін, қаламыздың халқы үшін, соның әлеуметтік жағдайын жақсарту үшін осы Талғат сол жерде үлкен бір жүкті арқасына салып сүйрейді деп өзім ойлаймын. Сондықтан осы Жаңабай Талғат Нұрмановқа дауыс берулеріңізді сұраймын. Өйткені бүгін мінекей уже уақыт басталып кетті. Әлгі үгіт насихат жұмысы басталды. Сондықтан біз әлі көшенің де, халықты да бәрін де аралап, негізгі айтатын мақсатымыз біздің негізі осылай болады. Біз әлгі бір кандидатты жамандап, екінші қарсыласын сөйтеді ғой. Бізде ондай пікір болмайды. Біз олай айтуға тиісті емеспіз. Өйткені екеуі де біздің елдің азаматы. Сондықтан енді өзім осы Талғатқа дауыс берулеріңізді сұраймын. Всем ассалаумағалейкум. Аймұрат аға, Серік аға, рахмет қолдау үшін. Сіздер елдің ағаларысыңдар. Сізге үлкен рахмет. Менің айтатын дауыс беріңіз. Мен сіздердің халық дауысы ертең маслихатта көтерем. Тырысам көтеруге. Талғат інім, жалпы депутат болу деген халықтың жүгін арқалау. Мысалы мен қазір депутат болғанымда 3 жылдан бері, 3 жылдан бері қаншама халық сенен көмек сұрап келіп жатады. Бірақ қазіргі жүйеде депутат ретінде көмек беру мүмкін емес. Себеп сенің дауысың естілмей жатыр, өйткені мұнда жаңағыдай дауыс арқылы шешіледі ғой. Мысалы қаншама өткізбейтін мәселелер бар еді, өтіп кетіп жатады. Енді қазір депутат болып жүрген азаматтардың бәрін түсінемін, өйткені олар барлығы қызмет істейді, жұмыс істейтін болған, олар тәуелді билікке. Сондықтан да билікке де керегі өзін қолдайтын азаматтар. Өзінің
әкімдерде жауапкершілік жоқтығы бөлінген бюджеттің бір тиыны болса да депутаттар арқылы ғана жұмсайды, түсіндіңіз ғой? Сондықтан да біз мысалы мен мынау су тартылу керек, таза ауыз су керек дейтін болсам, оны қолдама дейміз, депутаттар қолдайды, бірақ бұны қоя тұру керек деген ұсыныстар айтса, әкім соны қолдап кетеді. Сондықтан да осы біздің Қазақстанның да өзі кене алға басып жатқан осы қолбала депутаттардың арқасында деп ойлаймын. Қолбала депутаттар бәрін өткізуге тырысады. Оны мен қанша айтып та жүрмін, соңғы уақытта мен бір жылда 11 ма 12 рет депутат сауал жолдадым. Сол сауалдан бір шешілген дүние көрген жоқпын. Сондықтан да қазір менің айтып жүрген мәселем, осы әлеуметтік желіде айтып жүрген мәселелердің барлығы сол мінберлерден айтылады, бірақ ол мінберлерден шешім қабылданып жатқан жоқ. Себеп біздегі қашан көрдіңіз сіз, мысалы экономия деген болады. Сол экономия, мысалы былтыр экономия болды, 29 миллионда қар кетіп, жер кепкеннен кейін біз почти сол 29 миллионның бір 70%-іне насостар сатып алдық. Келесі су тасып болды, тасима. Сондай мәселелер туралы үлкен мәселелер айтылады бұл мінберде. Бірақ қолдаушы болмағанымен олардың бәрі өтпей қалады. Сондықтан да депутатқа өзінің көзқарасы бар. Билікке нақты тәуелді емес азаматтар бару керек. Мысалы мен осы Талғат сөзде мен Айбектің басқа қарсылас көрген жоқпын. Талғаттың өзін айттым. Билік сел өткізбеу үшін Айбек өз бетімен келіп жатыр деп айта алмаймын. Айбекке бұл Айбектің деңгейі емес екенін де білемін. Айбек депутат болды ғой бізде. Айбек Қалиев. Болған шығар. Болған шығар. Қоғамдық кеңесте болдық, Айбек екеуміз содан білемін. Сондықтан да Айбекті былтыр мәслихат депутатына болмады деп осы біраз шу шығарған біреумен түгін бұл нағыз елдің азаматы деп сондықтан да Айбекпен де бақталасып, бақ жарама деп халықтың қолдауы болса, неге депутат болмасқа, мүмкін өзгеріс біздің арқалықтан басталар. Өйткені осыны қарап, билікке депутатқа келетін азаматтарды ойланар. Мен осы депутаттыққа өзім сол депутатқа келгеніме кейде өкінемін. Өйткені мен қазір дәл халыққа беріп көмектесіп жатқаным шамалы. Өйткені менің дауысым жетпей жатыр билікке. Сондықтан да билікке дауыс жететін азаматтар, Тоқаевтың айтып жатқаны қазір еститін үкімет керек деп жатырмыз. Еститін үкімет деген осы сенің айтқан сын пікіріңнен қорытынды шығару. Бізде әзірге ондай болмай тұр. Талғаттың мен сәттілік тілеймін. Бұл біздің неміздің үгіт насихатымыздың басы. Әлі жаңағы нелер бойынша дворларда кездесу өткіземіз, мүмкін коллективтермен кездесу өткізерміз дауыс беру үшін. Бірақ жалпы бар қуанатын бірақ мәселе осы айналдырған 5-6 адамымыз ғой белсенді болып жүрген. Сол азаматтарға халықтың қолдауы өте жақсы. Оны шындығын айтуымыз керек. Мысалы кешегі әкім жиналысында болған оқиғаны көріп жатсыздар. Сондықтан да көшеде көріп саған мәселесін айтып жатқан азаматтардың барлығы бар айтатындар, сіздер тоқтап қалмаңыздар, сіздер тоқтап қалсаңыздар біз не боламыз деп. Шешіліп жатқан мәселе жоқ, бірақ осы айтылған дүние билікке жетіп жататынына көзім жетеді. Сондықтан да шындық естігіміз келе ма? Шындық естіп, сол шындықты шешуіне себепкер болу үшін бізде өзіндік көзқарас бар, өзіндік пікірі бар азаматтар, депутат. Жұрттар ойлайды, депутат Арқалық қаласының мәслихат депутатынан бір сом алатын азамат жоқ оның ішінде. Ол қоғамдық жұмыс. Біреулер ойлайды, депутатты ақша алып жатыр. Жоқ, бұл қоғамдық жұмыс. Салқы осы қызметті тіркеу үшін 420 мың ақша төледі жанұясының қалтасынан. Былай қарасаң, мен Талғатқа айтамын, Талғат, депутат болғанда сен мынаны ертіп жүргеннен гөрі, блогы бар ғой, сонымен шындықтар айтып жүрмін. Сондықтан да біздің дауысымыз мінберден естілсе дұрыс болар еді деген ойым бар. Талғатжан, саған сәттілік тілеймін. Мен сенің халықтың қолдайтынына сенемін. Жаңағы біреулер шығуы мүмкін, орыс тілінде қазақша сөйлемейді. Мәселе солай болуы мүмкін, бірақ негізінен қазақша не, орысша не, шын мәнінде елдің сөзін сөйлеп жүрген қаламызда бірден бір азамат. Екеуі болса соның біреу болса жалғыз болса. Кім деп ойлаймын, Қанаттың жағдайын біліп жатсыздар, бірақ осы Талғат өзінің 2-3 баласымен адал жұмысын істеп жүрген азамат. Сондықтан да осы Талғатты қолдауға шақырамын баршаңызды. Ертең кездесулерді айта жатармыз. Бұл біздің дауысымызды ұрламауға, біздің сендердің берген сенімдеріңізді ұрлатпауға біз тырысамыз. Өйткені сайлау заңында өзгеріс болмағанмен де оның бақылау қазір бір жақсы сайлау бір-ақ жерде болады. Абай Құнанбаев атындағы мектепте ғана болады. Сондықтан оны бақылап та отырамыз. Кірген шыққан адамның саны да жазылып тұрады. Сырттан визит болып жүріп жатады. Сондықтан да біздің билік белден басып өткізіп жіберілмейді деп ойлаймын. Сондықтан да әр азамат келіп дауыс бергенде сіздің қорқатын ештеңе жоқ. Сізге мүмкін дауысты басқа біреуге беретін болса, дауыс беретін камерада сіз жалғызсыз өзіңіз дауысыңызды бересіз де кетесіз. Оны ешкім тексеріп жатқан жоқ. Сондықтан да мен ойлаймын, халық Талғатты қолдайды, Талғатта осы депутат болып халыққа қызмет етеді деп. Аман болайық ағайын. Әзірше айтарым осы. Дұрыс, енді мен де қолдаймын. Мынау жаңағы мен тіл жөнінде айтып жатырмын.
бізде де өзі орыс тілді азаматтар тұрады ғой осы Арқалықтада. Көп, көп. 15-20% деп айтайық орыс тілді. Біздің кейбір қазақтарымыз да бар, тіпті орыс тілді сөйлейді, қазақша түсінбейтін. Негізі бұл жөнінде Талғаттың да оларға жеткізіп айту үшін орыс тілді болған жақты. Мен қосымша айтып жатырмын, үйреніп жүр. Соны қосымша айтып жатырмын. Қазақ тіліне қазір өзі жаттығып қалды, қазір бізбен сөйлескелі. Қазір үйреніп жүр. Енді осындай жас жігіттер кәдімгі халыққа енді қызмет істегенде қай уақытта істейді. Сондықтан Талғатқа сәттілік тілейміз. Иә, бұл енді біздің енді мынау үгіт насихат жұмысымыздың жаңа Серік айтып жатқандай басы. Біз енді сол аулаларға да осы дауыс беретін участоктердің бәрінде маңайында болып, біз халықпен бәрімен кездесетін боламыз алдағы уақытта. Сондықтан Талғат саған сәттілік. Рахмет. Талғат, сен осы каналын пайдаланып, осы айтатын мәселелеріңіз болып, осы Талғатпен кездесуге ұсыныс айтып Талғаттың мынау жазбасының астына комментарий жасаңыздар, халық ұйымдасып шығатын болса, біз әрбір дворға барып, өзіміздің көзқарасымызды, елде болып жатқан, қалада болып жатқан оқиғалардың бәрін түсіндіріп беруге, сіздердің мәселелеріңізді мінберден көтеруге уәде береміз. Бұл Талғаттың өзінің жеке каналы, оған ешкім шектеу қоя алмайды. Бұл биліктің каналы емес, сондықтан да осында көп мәселелер айтылып шешіліп жатыр. Сондықтан да кешегі мынау Ватсойда айтып көтерілген мәселе шешіліп, жаңа жолдарына суағарлар жасап беріп жатыр. Кешегі Амангелді көшесінде суағарлар жасап беріп жатыр. Оны бір билік жасамайды емес, мүмкін биліктің оған назар аудармаған. Кешегі тал туралы материалды көтердіңіз, сол материалдан ешкімге зиян болған жоқ қой. Келесі күні билік көңіл бөлді, сотқа бергенменде қоршалып жатыр. Сол тал подрядчикке ақша берді. Подрядчик оны сақталып қалып, әйтсе ол ағаштар өліп қалуы мүмкін еді дәлнеше. Қазір бір 600 ағаш өліп қалса, бір жеті кешіккенде оның одан да көп өліп қалуы мүмкін. Сондықтан да мәселені дер кезінде көтеріп, сол мәселеге билік еститін үкімет назар аударып отырса, бізде бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Аман болайық ағайын. Сау болыңыз. Аман болыңыздар. Ассалаумағалейкум, мир и добра.